Алматыда осы демалыс күндері адамзаттың асылы пайғамбарлардың ардақтысы екі дүние сәруары Мұхаммед пайғамбарымыздың туған күні мәуліт мерекесі атап өтілді. Балуан Шолақ атындағы спорт сарайына жиналған мұсылмандар үшін терме толғау, арнау, ғибратты ән жырлар орындалды. Театрландырылған көріністер қойылып, жамағатқа рухани нәр беретін құран оқылды. Бүгінде әлем мұсылмандарының халықтық мерекесіне айналған, қуаныш пен шаттық күні болған мәуліт мерекесі сан ғасырдан бері жыл сайын тойланып келеді. Барлық жерде мәуліт қасидасы, өлеңдері оқылып, Расулаллах еске алынады. Мәуліт туылған сәт дегенді білдіреді. Бұл мерекенің ең маңызды бөлігі пайғамбарымызға салауат айту. Салауат сөзі араб тілінде берекет, құрмет ету, тілек сияқты мағыналарды білдіреді. Шараның басты мақсаты Мұхаммед пайғамбардың ұрпақтан ұрпаққа жеткен рухани өнегелі өмірі, тәлім-тәрбиесі мол ұлағатты сөздерін жас өрендердің санасына сіңіру, жастардың дұрыс, тура жолмен жүріп тұруына септігі тиетін хадистерді насихаттау. Қараңғылықтан жарық нұрға бөленуіне дәнекер болған, екі дүниенің бақытына кенелуіне ұстаз болған Мұхаммед пайғамбарға арналған мәуліт кешінде отырмыз. Бүгінгі мәуліт мерекесі бұл бірліктің мерекесі, бұл мейірімділіктің мерекесі, халықтың арасында бірін-біріне деген ізгілікті нақ пайғамбар көрсеткендей бірін-бірін құрметтеудің мерекесі деп айтар едік.